Бүгін алғашқы рет қазақ тілі мен әдебиеті мұғалімдеріне арналған мағжан оқулары облыстық әдеби шығармашылық байқауы өтуде. Байқаудың мақсаты жерлес ақын, педагог Мағжан Жұмабаев шығармалары арқылы жас мұғалімдер бойына қазақ халқының әдеби мұраларын дәріптеу арқылы кәсіби дайындықтарын шыңдау, поэзия деген қызығушылықтарын арттыру. Байқауға өңіріміздің жалпы орта білім беретін мектептердің, гимназиялардың, лицейлердің 5 жылға дейінгі өтілі бар 25 қазақ тілі мен әдебиеті мұғалімдері қатысуда. Бұл шара ұлттық мәдениет пен әдебиетке деген сүйіспеншілікті оятуға, ұстаздардың шеберліктерін шыңдауға және жаңа шығармашылық идеяларды бөлісуге мүмкіндік береді. Іс-шара қорытындысы бойынша жеңімпаздарға диплом, қатысушыларға сертификат беріледі. Бұл облыстық байқау Мағжан бабамыздың тұңғыш рет осы Мағжан Жұмабаев атындағы Қарашығанақта өтіп жатыр. Жастардың дайындығы өте керемет. Мен өзім Әділқазы мүшесімін. Бұл жерде жатқа оқу, мәнерлеп оқу сайысында жастар өте керемет дайындықпен келген көрініп тұр. Мағжанның кезіндегі мен жастарға сенемін деген ұраны жайдан-жай тасталған жоқ екен. Бұл әрине үлкен үміт күттіретін уақиға. Келесі жылдары бұдан да кең ауқымды болады деп сенеміз. Мен Дарын мектеп лицейінен келіп тұрмын. Мағжан Жұмабаевтың «Мен жастарға сенемін» номинациясында 41 өлең жаттап, қазақ тілі әдебиет мұғалімдерінің арасындағы жарысқа қатысып жатырмын. Осындай жарысты ұйымдастырушыларына көп алғыс білдіргім келеді. Сол арқылы біз Мағжан Жұмабаевтың бізге қалдырған аманатын дамытамыз. Біз енді мұғалім болғандықтан, ұстаз болғандықтан өскелең ұрпақты тәрбиелейміз. Мағжан Жұмабаевтың шығармалары арқылы тәрбиелейтін болсақ, нұр үстіне нұр болмақ.